Шығыс Қазақстан облысының Шалғай ауылдарында интернет байланысы өте нашар. Сондықтан онлайн оқу студенттерге оңай болмай тұр. Мәселен, 870 тұрғыны бар Үштөбе ауылында 72 студент осы қиындықты бастан кешуде. Қазір білім қуған жастар еріксіз аудан орталығы Ақсуатқа, немесе Семей, Өскемен сияқты қалаларға барып пәтер жалдауға мәжбүр. Интернет үшін қосымша қаражат тағы шығындайды. Ал ата-аналарды алаңдатып отырғаны балалардың денсаулығы. Өйткені жүріс-тұрыс көбейгендіктен қауіпті індетті жұқтыру ықтималдылығы да артары сөзсіз. Ал жергілікті атқарушы билік өкілдері бұл туралы бірнеше рет республикалық құзырлы мекемелер мен байланыс операторларына хат жазылғанын айтады. Да интернет жоқ бізді ауылда. Еріксіз оны қалада жіберіп отырмыз, квартираға барып, оның тамағы бар, ары бері жүргені бар. Оңай емес бәрімізге. Сонда интернет берсе бізге, құрып берсе, телефон болса деп. Мектептегі интернет жылдам несі келмейді бізге жылдамдығы. Сол бізге онлайнмен оқыған үшін балалар оңай емес, ана ол жақтан оқып. Үйде оқыса, интернет болса, соны сұраймын, өтінемін соны. Балаларға алаңдайтынымыз, біз мына екінші толқын келе жатыр деп, соған бола алаңдаймыз. Ол енді жүрмей магазинге бармай тұратын емес, барып тұрады, сол үшін алаңдаймыз біз баламызға. Одан кейін бізде мынау мектебімізде бар интернет, ол өзі жүрмейтін интернет. Документ бірдеме жіберейін десе, ол да созылып жүреді, үзіліп қалады. Вышка, ол неменің вышкасы екенін білмейміз, ол тұрғалы 5 жыл болды, 5 жылды да ештеме істеген жоқ. Құр әкеп қойып қойды, болды ішінде бәрі жағдайы бар, контейнердің ішінде бәрі нәрсесі, тарелкасы, марелкасы бәрі тұр. Ол қандай себеппен тұрған, оны біз білмейміз.